қарағандылық журналистің денсаулық сақтау министрлігі мен оған қарасты үш бірдей ұйымға қарасты жасаған шағымы бойынша бүгін алғашқы сот отырысы басталды қатерлі ісікпен ауыратын тілші пандемия кезінде кепілдендірілген тегін медициналық препараттарда мүлдем алмаған сөйтіп аталған министрлікпен қатар ск фармация облыстың денсаулық сақтау министрі басқармасы мен қалалық аурухананы сотқа береді себебі қажетті препараттардан қағылған ол денсаулығына аса қажет дәрі дәрмекті өзі іздеп өз қаражат сатып алған енді тілші осы әрекетімен өзі тектес өзге де дәріге мұқтаж болып бірақ оны алмаған тадырластарының мұң мұқтажын жоғарыға жеткізбек ал материалдық шығын ретінде 42.500 теңге талап етіп отыр напрямую эти организации наурыз маған бұрын қабылдап жүрген дәрілердің аналогы келді бірақ тағы да дәрі жеткізу мәселесі туындаған шығар дедім да қойдым бірақ мамыр айында сол аналықта келмей қалды мен екі жыл бойы қатерлі ісікке қарсы осы дәрілерді ішіп келдім ал оны үзіп алсам денсаулыққа өте қауіпті болмақ амалсыз дәріні өзім іздей бастадым нәтижесінде аталған дәрі дәрмектер ел бойынша дер кезінде алынбағаны белгілі болды сонда ақша жоқ бірақ мен сияқты ауыратын адамдардың жағдайы не болмақ